Ал Атырауда жайық үстінде екі қайық соқтығысып, 9 адам ауруханаға түсті. Су көлігінің бірінде 10, екіншісінде 25 адам болған. Зардап шеккендердің арасында 4 бала бар, олар облыстық балалар ауруханасына жеткізілді. Оның ішінде 6 жасар бүлдіршін жан сақтау бөлімінде жатыр. Аталған жайт бойынша тергеп-тексеру жұмыстары жүргізілуде. Екі қайықта адамдарды серуендетуге бағытталған қайықта қазіргі таңда олардың барлық құжаттарының тиістілігі тексерілуде. Сондай ақ қазір аталған дерек бойынша қылмыстық кодекстің 344 бап 1 бөлігімен сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Қажетті сараптамалар тағайындалды.